Кешір достар, армысыздар, жайдарманның көрермендері. 2017 жылғы 13-ші маусым ашар фестивалі жалғасуда. Биылғы маусым шабытты маусым деп аталады. Барша жайдарманшылардың шығармашылығына шабыт беріп, жаңа леп қосады деген сенімдеміз. Бар жанарды жаулаған жайдарман ашық. Жалпы осыған дейін жайдарманның ресми сайтына 250-ге жуық команда тіркелсе, соның 166-сы фестивальге келді. Еліміздің түкпір-түкпіріне келген жастардың басын бір жерге тоғыстырған жиынымыздың мақсаты – достық, бірлік, татулық. Жайдарман ойындары еліміздің түкпір-түкпірін әр ауылды қамтиды десек артық емес. Сондықтан бүгінгі ойында жайдарманның жағырапиясымен таныстырсақ па деп отырмыз. Сондықтан оның бәрі ойын барысында әзірге саяхатымызда жайдарманшылардың орталығына айналған елордаға кезек бергім келіп отыр. Астана қаласы Сарыарқа ауданының құрамасы. Сіздермен бірге Сарыарқа құрамасы сізбен қош көретін біздің көрермен Есілдің жағасында өскен елордалы құрамасы сізбен. Осы өлеңді қазақы киіммен айтсақ. Мына киіммен айтсақ, жап-жақсы деген ғой жігіттер. Дәл осы киіммен бір жыл айтсаңдар бар ғой, дәстүрлі әнші өкідесіңдер. Қайырлы кеш, Қазақстан! Он үшінші шабытты маусым. Тұра тұр, Шабеке. Таяң көрмедіңдер ма? Қандай? Жаңа әзілдерге ойнап жүрген таяң бір рет қойып кеткенбіз жерге. А, ойнап жүрген таяқ па? Е? Көгіл, сен ойнап жүрген таяғынан айрылып қалдың. Ана жақта елдер нан тауып жүрген таяғынан айрылып жатыр ғой. Жарайды, бүгін маусым ашар фестивалі болғандықтан бұл жерде тек актуалды тақырыптар қозғау керек. Әбеке, менде бір ән бар. Қытай жігітінің қазақ қызына айтқан әні бар. Кәні? Әй сұлу қыз қалың қала Көңіл ауды саған қара, енді жібермеймін оңай. Қызық екенді? Ал менде керісінше қазақ жігітінің қазақ қызын айтқан әні бар. Мен қазақ қыздарына қайран қалам. На-на-на-на-на-на-на. Енді жалғастырмадың ба, әбеке? Енді ренжімеңіздер, енді ақынар қарай не айтарым білмейді шығайды. Енді жігіттер, бүгін маусым ашарда біз елордалық құрама болғаннан кейін Есен аға сыйлық бермесек болмайды. Дұрыс. Ренжіп басаш, түх. Не дегенмен Астанада бәйдерегіміз бар ғой. Хан шатырымыз бар. Дұрыс. Дом министрсің, жарайды. Есен аға көріп тұрсыз, балалардың көзіндегі отты Премьер лигаға деген деп, жарайды. Кән сыйлықта кел, көрсетіңдер сыйлықты. Міне. Міне сыйлық сізге. Сәуле деген қызға келдік. Аяздағы мұзда келіп десең. Бұны қайдан алдыңдар жігіттер? Жаңа біреулер біздің затымызды ұрлап кеткен жоқ па? Сол сияқты байтере жақта бір қыз жалғыздырап тұрған екен, соны ілдіріп алып кеткен ғой. Енді ренжімеңіздер. Көкеу, бұл соған жалғыз тұрған қызды іліп әкете беретін жеті сай емес қой. Е.
Кетсайдың істемейтін жоқ деймін де. Жарайды. Есіна, енді бұны қайтадан экспоға қайтып қойып қоямыз. Бірақ Есінаның сыйлығы деп қойып қоямыз да. Ертең телевизордан көрсетеді ғой, Есіна осындай зат сыйлады деп. Заттар сыйлау сәнге айналып отыр ғой. Ал қалғандарымыз Қазақстан сәулелеріне ие болайықшы, кетіп тұрады ғой. Сөз соңында не айтқымыз келді? Біз Премьер Лигадағы өз орнымызды сақтап қалғымыз келген. Бірақ амал жоқ, біріншілікте өнер көрсететін боламыз. Тараз футбол клубы. Сіздердің алдыңызда өнер көрсеткен Сарыарқа ауданының құрамасы. Арнайы Ақмарал үшін. Жас болса да біраз нәрсеге бар енді. Жақсы. Жақсы енді, жалпы жастар сұрау керек дегендей, біз ойланамыз дегендей, тағы бір жас деп айтуға келмес. Қазір сахнаға шыққанда көрерсіздер. Алматы қаласы Наурызбай ауданы нөмірі 176-шы мектеп гимназиясының балмұздақтар тобы. Ал біз екеуін де түсінбейміз. Я, менің де бір түсінбейтінім бар. Үлкендер бізбен былай сөйлескендерін қашан қояды? Ути-пути балапаным, кімнің баласы? Сонда кімнің баласы екенін білмей тұрсыздар ма? Сіздердің ути-пути дегендеріңіз бізге қызық деп ойлайсыздар ма? Сіздер беріліп айтып жатқаннан кейін көңілдер қалмасын деп күле саламыз. Құрметті үлкендер, сіздер бізді неше түрлі атаумен атайсыздар. Мысалы, шикол, балақай, ұсақтар, інішек, мейлі оған да көндік. Бірақ сіздердің запчастар дегендеріңіз өте қате. Құрметті қонақтар, сіздерден үлкен өтініш. Өй, айналайын, өсіп кетсің ғой. Мә, өзіңе шоколад сатып аларсың. Біз бұған мүлдем қарсымыз. Сол ақшаны жұртқа жарқыратпай, жарияламай тығып берсеңіздер болады ғой. Оны көрген ата-анамыз бізден тартып алады. Басқа жерлерде тұп беріп атсыздар ғой, бас еке, бас еке деп. Түу, жігіт бастарымен неменеге проблемаларында айтып тұрсындар. Тұрып қойып, қыз болсақ та үндемей. Ал менің үндем кеп тұр. Ал үнде. Құрметті Есен аға, біз осы маусым ашардың арқасында бір апта бойы демалып қалдық. Сізден бір өтініш, әр 90 сайын осындай керемет маусым ашар ұйымдастырып тұрыңызшы, бірақ демалыстан тыс. Сахнада болған Алматы қаласы номер 76-шы мектеп гимназияның оқушылары. Сахнада болған
Жақсы. Балмұздақтар командасы өздерінің ата-аналарына алғыстарын білдіреді. Ата-аналары залда отыр. Көтеріліп, көрініп қойсаңыздар. Міне, бәрі келді. Жоғастырақ еді тәжірибелі танымал топтарға кезек береміз. Ортада Қазақстан инновациялық және телекоммуникациялық жүйелер университеті қазиету құрамасы Орал. Әдемі ұрғақты біздің әуенді тыңда. Өзіңе ыңғайлы өмірде жолды таңда. Бұл қази туырау, жайдырлы жайдыр жабыты баса бада. Асыға күтер мейрамды әрбір адам. Шабыты маусымға басамы жаңа адам. Бұл жайды манайы, бұл құлым тұл әдемі. Жайдырлы жандарды жинаған өзің мейрам. Қази ту? Асыға күтер мейрамды әрбір адам. Шабыты маусымға басамы жаңа адам. Бұл жайды манайы, бұл құлым тұл әдемі. Қайда қай? Қазаққа қазақ қай деп амандасып. Қой? Ертегезде қалай амандасқан? Ертегездің өзінің сөз саптау қандай болған, сөз қорғандай болған. Қарапайым шаштың өзіне сенің шашың жан баспаған Жапандағы қарорман деген. Ойбай. Ай, қазіргінің сөзді қорғандай. Мысалға, сен мынаның шашына не дейсің? Тема, брат. Сын. Көзге не деген? Сенің көзің деген түпсіз терең тұңғиықтан жаралған деген. Мә, мә. Мұртқа ше, мұртқа не деген? Мен қыз туралы айтып отырмын ғой. Қуасың. Қуамам ғой. Pretty woman walking down the street. Pretty woman kind of like to me. Pretty woman. Жігіттер, мен күйге шығайын деп жатырмын. Айбар. Жібер. Гүлдана, біздің махаббатымыз ше. Айбар, сен түсінбейсің. Анеға сүйе, хан сырандыре дегенде. Қалай түсінесің сен? Мен өзімді түсін алмайым, сен аудырмасы қалай, сиқай? Сиқай дейді, аның атын жатты болған ғой аның. Таныстырайын ба? Қой, шеше. Шеше. Гүлдана, сен жыландан қорқатыныңды білесің ба? Олар сол жыланды жейді ғой. Қайтарбал. Гүлдана, олар тек 4 сағат ұйықтайды. Рахатынай. Гүлдана, білесің бе, ол жақта тек қана бір бала дүниеге алып келеді. Ол жақсы ғой. Жігіттер, менде авион бар. Авион? Міне, Исландиядан. Не авион? Исландияда. Әйел алсаң? Мен әйелім бар ғой. Айына 5000 доллардан беріп тұрады екен. Қанша? 5000. Кеттік. Сен әйел маған сақ өтінді. Давай. Қанша? Саған да әйел керек пе? Жүр. Мен саған әйел дайындап қой. Не істейсің қазақтың қызын? Оған үстінде ақша төлеу керек оған. Мынаны қарашы, мен саған айына 5000 доллардан беріп тұратын. Қолыңнан ұсташ. Былай қарай жүресің, не тіке. Такси ұстайсыңдар да басасыңдар мына жаққа қарай. Көрдіңдер ме, осылардан осылай құтылмасаң болмайды. Өз қызымыз өзімізде қалсын. Казиту жалғастырамыз. Таусылып барамыз, жол серік болайын. Сіз қайда барасыз? Жалғастырамыз. Йога жаттығында болған бір келеңсіз жағдай. Денемізді бос ұстап, аяғымызды басымызға дейін тегіземіз. Тегіземіз. Сізді сәл тимей жатыр. Кім? Жақынырақ кішкене. Тағы да тегізе береміз. Бар күшіміз салып тегіземіз. Ау!
ондай қатты тигізбейміз. Негізі мен стажер едім ғой. Қашқын шынай! Жалғастырамыз. Мүлдем абырой жоқ әкім. Алло, Талғат, балдарды жина, мені 97-лер жүріп кетті! Конгресс холл, маусым ашар, билет сату орны, яғни кассаның алдында болған бір келеңсіз жағдай. Аха, кіре беріңіз. Қош келдіңіз. Мен билетімді алып қойыңыз. Билетіңіз. Сіз 5-ші орын, бара беріңіз. Аға. Аға. Ал? Билетіңіз. Давай, кәдім, бәріміз бірге билет алып кеттік. Хоп, халя, хоп, хоп, хоп. Билетіңіз деймін. Мен беремесе өлем бе, отырып алған ғой, не істеймін. Эй, маусым ашарға кіретін кәдімгі билетіңіз, қағаз билет. Айтпесе мен дұрыс деп, міне билетіңіз. Міне билетіңіз. Сіздің орныңыз 16-шы қатар, 27-ші орын. Мінекей. Білем ғой. Эй! Эй, не істедің сен? Эй, мен мына мынтегеге сатып алған билетімді. Жеп жатың ғой сен. Жоқ. Айқайлама маған. Жоқ. Айқайлама! Сен кімсің сен сондай? Жағаласпа маған. Жоқ. Жағаласпа. Таза? Кімсің сен сондай мен билет сататындай? Тексерушімін мен? Тексерушім сан куәлігіңді көрсет бол. Куәлігің? Адам билетін жүртті. Мінекей куәлігіңіз? Мұны сен қода? Мен. Мә саған керек құрсы барға. Жалпы достар, жайдарман ол... Әскербек, ау? Бір-бірек ауыз сөз айтып берсем бола ма? Болады. Жіберіңіз. Жайдарман, негізі маған осы өмірде өзімнің бақытымды, өзімнің өмірлік серігімді табуға көмектесті, сондықтан да... Гүлдана, ешқандай ойынсыз мен сені... Мен сені қатты сүйем, менің өмірлік жарым болуға қалай қарайсың. Рахмет. Рахмет, Жайдарман. Дәл осындай бізді бір отбасы қылғаның үшін Жайдарман саған көп-көп рахмет. Және де Есінаға. Сізге де көп рахмет. Бізді дәл осылай, дәл осы сахнада тұрғанымызға. Және де Есінаға сізге өзім атымнан арнайы Башқұртстан үшін рахмет. Татарстан үшін рахмет. Татар қыздар үшін рахмет, Есінаға. Болмай ма? Есінаға. Қауа қодыл. А? Айта беріңіз. Не үйтін? Мына Жайдарман негізі... Жер. Әсетсің бе? Менің жүрегімнің бір бөлігін алды. Және де қаншама ұйқын алды. Өкпе, бауыр, асқазан, нерв бар ғой. Болды, болды, жарайды. Есінаға, есіңізде ма менің ең алғашқы ойыным? Жоқ. 2012 жыл жартылай финал жалындап тұрған жастық шақ мен. Есінаға. Кешір, жоқ. Мүлде есіңіз жоқ па? Жоқ. Пока есен. Асыға күтеді мейрамды әрбір адам. Шабытты маусымға басамын жаңа қадам. Бұл жайдарман әлі, бұл қудың көрі. Жайдарлы жандарды жинаған біздің мейрам. Қазиту құрамасы Қазақстан инновациялық және телекоммуникациялық жүйелер университеті басшылығына алғыстарын білдіреді. Құрметті достар, Жайдарман саяхатын еліміздің солтүстік бөлігінен бастағым келіп отыр. Павлодар, солтүстік Қазақстан облысы, Ақмола, Қостанай облыстарынан және Астана қалаларынан әр уақытта көптеген топтар өнер көрсетті, көрсетіп те келеді. Кезекті тағы бір астаналық командаға кезек береміз. Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті Корпус Астана. Жайдарманда жаңа есім пайда болды. Корпус. Мына ит адам досы дейді. А?
досың ит болса да айтайын. Кеше екі қызбен таныстық, сөйтіп үйіне дейін апарып тастады. Мынау бір қызды апарып тастады, сөйтіп сен қызың болып шықты. Ренжіме енді. Мен ренжімеймін. Ондай-мындай жігіттікте болып тұрады. Иә, өмір ғой, өмірге қарсы шыға алмайсың, ренжіме енді, иә. Надим бе жігіттер, ай? Бүгінгі ойында жақсы ойын өрнегін көрсетсеңдер, мен сендерді ренжімеңдер, ол тұрмысқа шығып кетті. Ән. Жайдарманда бізде бәрі тама, тама, тамаша. Бізді қолда корпус сахнада. Жайдарманда бізде бәрі жаңа, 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 жаңа. Бізді қолда жаңа маусында. Осыны би деп түсініңіздер ағайын. Келді! Халқы саны аз ауылдың әкімі халық алдында есеп беруде. Есеп көруге келдіңдер ма? Есеп көруге келдік. Баяғы әңгімесі қосыл. Ой, жаңа бірден айтат шығар. Армысыздар құрметті ауылдастарына бөлінген 10 миллион тенге деп бастайды. Қой. Армысыздар құрметті ауылдастарына бөлінген 10 миллион тенге. Ол қызық, мына жеріне қара. 5 миллионы егістікке кетті. 5 миллионы егістікке кетті. 2 миллионы суға кетті. 2 миллионы тың игеруге кетті. Әкім Мырзана, жаңа сөзіңіз құтты болсын. Ойын соңында, достар, арман ол жарық жұлдыз, онсыз бағыт бағдар жоқ, ал бағыт бағдарсыз өсу жоқ, өрлеу жоқ. Лев Толстой. Өз бағытын жайдарманнан тапқан корпус. Рахмет. Жалпы биылғы жылы республикалық жоғары лига қатарында 20 топ өнер көрсететін болады. Келесі бағдарламаларда сіздер сол топтар туралы білетін боласыздар, себебі келесі бағдарламаларда біз сол топтарды анықтаймыз. Жалғастырайық, ортада нөмірі 261-ші орта мектеп, Әл-Фараби құрамасы, Қызылорда қаласы. Құрметті достар, мектептен келгеннен кейін бірден осы сәтті пайдалана отырып, барша мұғалімдер қауымына деген өкпе реніш назымыз айтқымыз келеді. Құрметті мұғалімдер қауымы, біз сіздерге саламатсыз ба апай дегенде неге сіздер бізге? Дейсіздер? Не мынау? Кеше өзім сынып жетекшім тойда көріп қалдым. Саламатсыз апай. Не мынау? Не мынау? Жоқ, ешкім түсінбейді. Жоқ, бұл құрметті достар, уақыт өте келе бір осы еріншектікке ұласып, саламат сапай дегенде бірден тек бір көзінің ғана қысатын болса, сол сіздердегі жүреді Жанар апай көзінің қыстыға маған деп. Бірден қуаныш жаңалықтан айтайын мен сіздерге, біздің мектепке камера орнатты. О, міне, камера орнатқалы мектепке жілікке келмейді. Мұғалімдерге мерекейін арифлейм келмейді. Е, бір жақсы жер бар ғой. Сырттың балалары біздің мектептің қыздарына келмейді, өзімізге қалды. Ұстаздарын ұлықтайтын Әл-Фараби құрамасы. Сонымен көреміз, сіз сөйлеп тұрған мектеп директоры қасындағы тәрбие завучы. Ал құрметті ұстаздар, құрметті ата-аналар, құрметті оқушылар, бүгінгі тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына орай ұйымдастырылып жатқан мерекемізге қош келдіңіздер. Бұл тәуелсіздік бізге оңай жолымен келген жоқ, оны барлықтарыңыз жақсы білесіздер деген ойдамын. Ата-бабаларымыз осы тәуелсіздікті алу үшін қаншама қан төкті, қаншама тер төкті, көп еңбек етті. Ендігі біздің мақсатымыз осы тәуелсіз еліміздің өз қолымыздан шығарып алмау болып табылады. Және де тағы да айта кететін жағдайымыз, 2050 жылы мәңгілік ел жастары болып қалыптасып,
мәңгілік ел жастар болып қалыптасуымызға. Рахмет. Құрметті достар, қазіргі кей жастар саябақта отырып, отырған айналасын ластап, шашып жатады. Сол ластайтын достарымызға айтарымыз, айналарыңызды шамалы жинап, ретке келтіріп отырсаңыздар, әйтпесе біздің мұғалімдер үлгермей отыр, күнде субботник сенбілік деп кетіп қала береді. Сіздердің алдарыңызда өнер көрсеткен Қызылорда қаласы номер 261 мектеп Әл-Фараби құрамасы. Қымбатты достар, келесі шығатын топ бірнеше командалардан құралған топ, сондықтан да осы топтаманың әзілдерін қабыл алыңыздар. Арқаның ару қаласы Астана, ассалаумағалейкім! Здравствуй, Астана, город будущего! Hello, Астана, a beautiful city! Құрметті жоғарыда отырған ағалар, мектеп бағдарламасына тағы бір тіл қосыңыздаршы, әйтпесе біздің төртінші балаға сөз жетпей қалды. Балалар тіл демекші, өткенде ағылшын тіл сабағында отырмайын ба тып-тыныш, шулап. Оны мұғалім көріп қойды, Алихан стендап деді, мен тұрында әзіл айта кеттім. Содан? Тапқырығым үшін бес қойып берді. Олай болса, әр жерде өз тапқырлығын көрсете білетін күлкі фабрикасы. Алғашқы өнімдеріміз дайын, бағасын бере отырыңыздар. Депутаттардың балалары балабақшада. Мөлдір, бестеш, бес, мұғалімнің жалақысын кез. Ал сен жиырма деш? Жиырма. Астанан қан жина. Балалар! 5,486,287 дендер. Түф, на қаржы министрдің қызы есіміз шығарды ғой. Жайдарман десе, жүректері пішна-пішна деп соғатын күлкі фабрикасы. Рахмет. Сен дегенде жүрегім пішна-пішна, толып сезім барады түсі жаққа. Жігіттері жылқының жалында ұйықтап, келіндері түйенің қомында босанған көшпелі қазақтың көшпейтін ұлттары. Ассалаумағалейкум! Құрметті көрермендер, біздер Атырау облысы Жылой ауданы Шоқпартоғай ауылынан келдік. Шыны керек, бүгінгі ойынға ұзақ дайындалдық. Дайындалғанымыз соншалықты, дайындық кезінде әлеуметтік желі барлығын ақтардық. Мына біле білсеңіздер, қазіргі кезде Инстаграмда сәнге айналып жатқан ол лайф хак, яғни 5 минуттың ішінде жоқтан бар жасау. Мына бізде ауылдан болғаннан кейін 5 минутта жиналған командамыз, сондықтан Есен аға сыйлық жасап келдік. Ал енді мына Есен аға, өзіңіз көріп тұрғандай, бұл сізге өте қолайлы зат. Бұл ең бастысы, ең маңыздысы. Анау мынау нәрселерге құламайды. Себебі бұл ауылда жасалған. Мына сол өзіңіз көріп тұрғандай, соңғы үлгіде жасалған. Мына ерекшеліктері ыссы су, салқын су келіп тұр. Мына шөлдесеңіз, мына жерден құйып іше қоясыз. Мына сізге сұрақ болуы мүмкін, мынаның маған қандай пайдасы бар деген. Мысалға сізді аяқ астынан жасыбайға ойын жүргізуге шақырып алды. Міне осылай аласта жүре бересіз. Жасыбайға бардыңыз, күн жанып тұр, суға түскіңіз келеді. Барып катамара жалдамайсыз, осымен барасында кіріп кетесіз суға. Бұл 5 минутта жасалған дүние. Егер бізге 15 минут берген кезде, сізге сахна жасап беретін едік халқымен бірге. Барасыз, кез келген жерге жай жібересіз, ойынды өткізе бересіз. Ал енді Есен ағама сізден бір өтініш болып тұр. Мына біз ауылдан болғаннан кейін мына Астана қаласының көшелерінде шашылып жатқан баклашкілерді жинап, бір вагон қылып ауылға салып жіберсеңіз. Жаңа сахнаны бастасақ па деп отырмыз. Тоқташ, жәрсенбек. Есен аға уәдені беріп отыр. Иә. Ертең үлгермей қалып жүрмейміз бе? Иә, біз қазақтар бастауын бастасақ болды, ары қарай бірдеңе қыламыз енді.
Бүгінгі ойында тек Есенаға сыйлық беру үшін келген және де әрбір минутын үнемді пайдаланатын Шоқпар Тоғай құрамасы. Рахмет. Николаев өзінің Семенов селосына келдік. Сәлем, достар. Нау жалпы біздің ауға кіріп келатқанда бір нәрсе өзгерген сияқты. А, иә, баннер. Жаңа баннерлік тұғы. Экспо 2017 деген. Е, сонда бұрында қандай баннер тұрды? Саммит 2012. Нау жалпы біздің село сол баяғдай. Сол баяғы 78 үй, 301 қора, мен жерде контора, мен жерде вышка, мен жерде баз, мен жерде дейтін бірінші ауылдың шеті. Ал мен жерде дейтін екінші ауылдың шеті. Нау, баз демекші, баз демекші. Базға ірі қара кепті дейді. Оның сүті көп дейді. Оның еті көп дейді. Оның сүтінің молығы, етінің көптігі неде дейсіңдер бұл? Неде, неде? Оны асырап жатқан бақташыларды күніне бір әйел шөп берсе, бір әйел шөп үйлеріне алып кетеді екен. Күніне бір шелек жем берсе, бір шелек жем үйлеріне алып кетеді екен. Қандай ақылды адам дейсіңдер ғой? Ақ көңіл ғой, ақ көңіл. Мейірімді. Ол кім екенін білесіңдер ме? Кім? Екеулерің, бачаларың ғой. Нау жалпы бұл біздің ауылға 113 жыл. Сонда бар ғой, бүкіл ауылды жинап-жинап, ауылдың құлағын соз-соз баудан қып тасаң, ә? Нұрсұлтан қош болды. Нау бізде Нұрсұлтан. Ауылдағы ең мықты, ең беделді жігіттердің бірі. Бұл дейтін қора тазартудан 16 дүркін чемпион. Нау мал жайлаудан 18 дүркін чемпион. Нау өтірік айтудан 19 дүркін чемпион. 20. 20 дүркін чемпион. 21. Болды. Ауылда тағымдай жаңалық шықты ғой. Қандай? 89-дар мен 90-дардың төбелесі. Сен не атың бар, сен 2006 мүсін ба? Ішінде папым бар ғой. Е, кім таяқ жатқан білесіңдер ме? Кім? Екеулерің, бачаларың ғой. Сіздермен бірге болған мал жайлауды хоббиге айналдырған Семенов құрамасы. Ойынымыздың соңын өзіміздің әкіміздің сөзімен аяқтаймыз. Сәттілік тілеймін. Рахмет, жалғастырайық. Құрметті достар, еліміздің оңтүстік бөлігі жайдарман ойындарының негізін қалаған өңір деп атаса да болады. Алматы қаласы, Жамбыл, Қызылорда, оңтүстік Қазақстан облыстарынан көптеген танымал топтар шықты. Өзіміздің жігіттер Техас, Транс достар, Бауырсақтар, Қызылорда, жарайсыңдар жігіттер деген, иә. Сондай топтар кезінде бастаған болатын. Осы бастаған жайдарманшылар легін бүгінде көптеген жас топтар жалғастырып келеді. Солардың бірі Жүсіпбек Елебеков атындағы Республикалық эстрада цирк колледжі РЦК құрамасы Алматы қаласы. Достар, шабытты маусымда Жүсіпбек Елебеков атындағы Республикалық эстрада және цирк колледжінің құрамасы. Арнайы сіздер үшін РЦК оркестрі. Осында қызықтың бәрі Welcome to Жайдарман Арналған әніміз Welcome to Қазақстан Қолдаңдар қане бәріңіз Бәрі, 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 бәрі Жайдарман кеттік Қазақстан келімі шақыра Қас сұлудың көзіндей мөлдір өнер ол театр. Ал жалындаған жастардың мекені жайдарман. Алдарыңызда төлегендей мықты-мықты батырлардың рөлін сомдағысы келетін актерлар. Батырлардың... Астана, маусым ашар, шабытты маусым. Актерлық шеберлікпен, достар. Ал енді, құрметті әзін сүйер қауым,
сіздердің алдарыңызда алғашқы болып әзіліміз сомдайтын Мүбәракжан Абзал мен Сүлеймен Жалғастың орындауындағы әкесі мен баласы соғысқа бірге қатысса қалай болады екен? Атты әзілімізді қабыл алыңыздар. Акоптың астына тығылып темек шегіп жүр. Темек шегіп жүр. Достар, балалық шағымыз еске түсірейікші. Балалық шағымыздағы бауырсақ ертегісін барлығымыз білеміз ғой, а? Сол бауырсақ ертегісіндегі бауырсақ ақын болса, қалай болады екен? Атты әзілімізді қабыл алыңыздар. О, бауырсақ, мен сені жейм. Тоқта, қасқыр, мені жеуге асықпа. Шыныңды айтшы, аузың маған ғашықпа. Ғашық болсаң, алды менен ұштаппақ. Алды менен қанымды ғой қасыққа. Содан соң же, аяма, түсте дағы. Түстегенді қасқырлар ұнатады. Ал мен болсам, еслемін парша болып, аямайды қасқырлар жылатады. Құрбанына айналып мен қасқырдың өкілгенінен жартасқа басып дұрдым. Сонда да жыламаймын, шыдаймын мен. Шеші қасқыр, кеш қасқа дайын тұрым. Әй, қош, жемейм! Рахмет, достар. Ешкім біліп тұрмайды. Алтын бай еңбек ету біліктіліктің шыңын алып барады. Жайдарманда Рецкадан құрама, жылатпайтын күлдіретін драма. Шын жүректен, достар. Рахмет. РЦК құрамасы колледж директоры Жеңіс Сейдулла Мырзаға алғыстарын білдіреді. Жалғастырайық. Арал индустриалды техникалық колледжі және Арал студенттер құрамасынан құралған топ. Ол топ әзірге жаңа ат іздестіру үстінде. Сондықтан жалпы аралдықтарды қарсы алайық. Сәлем, достар! Жалпы, достар, біз Арал қаласынан келдік. Арал қаласында орта есеппен айлық 24 мың немесе 25 мың теңге. Ал бір қызығы біздің алатын шәкіртақымыз 25 мың 500 теңге екен. Қарап отсақ, біз деген отбасымызда абыройлы бар азаматтардың біріміз екен. Мә, ауларыңа ие болыңдар. Не болды, Жәкей, тағы да балықсыз келдің бе? Жоқ, волейболда отырып қалдықты. Жәкей, біздің ауылдың жігіттері волейбол ойнамайды ғой. Бәрібір де Аралда ауылдар бос жатқан жоқ па? Құрметті астаналықтар, біздер Аралдан келген кезде сіздер бірден сұрайсыздар, балық бар ма, балық қайда деп. Сіздер ойлайсыздар ғой, есіктің аузына шығып, қармақ, лақтар жіберіп, балықтың бәрін жинап, сіздерге әкеп береді деп. Қайдан білесің, 1500 теңгеге сатып алатын бізді. Ендеше сазанды акула деп ойлап жүрген Арал студенттер құрамасы. Жалпы, достар, не жағдайда алып қарасақ та барлығы төменнен жоғары қарай жүреді. Бұл біздің қиялымыз. Егер де ғасырлар жоғарыдан төмен қарай түссе, сонымен 21-ші ғасыр, 20-сыншы ғасыр, 19-сыншы ғасыр. Не мынау, а? Не мынау? Неге сендер үнемі тып-тыныш отырасыңдар, а? Неге шуламайсыңдар? Кезінде біздің ата-бабаларымыз білесіңдер ме, ой, мұғалім сыртқа шығып кеткенде қалай шулаған. Есік терезе сындыратын болған. Журналды ашып, бір-біріне пүп-пүп деп атысып ойнайтын болған ғой. Не мынау? Жауырындарын қақпақтай, иықтарын тоқпақтай. Біздің ата-бабаларымыз деген, мынандай болған, мынандай. 18-16 жасында шашын бояп, құлағына сырға таққан. Сосын не ауру сабақтан кейін кітапханаға бару деген, а? Не ауру осы, а? Үй тапсырмасына дайындалу үшін барып жүрміз ғой, а? Ой, үй тапсырмасын орындаған болайын сенің. Біздің ата-бабаларымыз деген сабақтан шығып деген компьютеріне клубқа барған. PlayStation-ге барған. Сендер де бір. Болды, бүгін күн жазып алдыңдар. Кезінде бор болған сосын.
Жалпы достар, мақсатқа жетер жолда сенің қанша жылдамдықпен келе жатқаның маңызды емес. Маңызды сол жолда тоқтап қалмауың. Сіздердің алдарыңызда болған Арал студенттер құрамасы. Мақсатқа деген бір қадам. Аралым арнам тұлс екен, аққулар қайда қонс екен, ұлғыздар. Рахмет, жалғастырамыз қымбат достар. Ортада тағы бір ерекше топ. Жалпы биылғы маусым ашарда көптеген ауылдық, аудандық командалар келді. Солардың бірі Маңғыстау облысы, Маңғыстау ауданы, Жармыш ауылы. Бұзықтар. Біз Маңғыстау облысы, Маңғыстау ауданы Жармыш ауылынан келіп тұрған бұзықтарымыз. Сіздерге арнайы әзірлеп көрсету үшін қалайсыңдар, қыздар? Деп айтса, қалай қарайсыңдар? Қалай қарайсың? Олай болса, көп сұрай, біз бастаймыз. Бұзықтар, кетті! Көрейік, достар, хайуанаттар бағында олған оқиға. Бізде мұнандайлар бар, бізде мұнандайлар бар. Одан да мұнаны қараш. Мәә. Оны қоя тұрып, бізде оның тірі түрлері бар. Тамаққа. Қолдан көздерің ойландырады да, қолдан көздерің қайдан қолады. Көрейік, достар, бала бақшада атаман болады екен. Сос кіза сау алған жыңғу. Мектебінің бірін сыныбында қадам бастық. Мүмкін 11 бітіргенше чемпион боламыз. Салқан мен тоғына шығып кетем ғой. Әй, қатырыс. Армандасай. Бірмен болған. Зермен болған бұзықтар, Зайдарман тобы, бұзғыс ұстаспаймын. Сұн жүрекпен! Алдастан елдерім бар, қысылмай қолбастар. Барғыстан ұлдарым бар, қосылмай жолбастар. Келеді өсіп кілем, үр-үр жастар. Жалғастырайық, еліміздің шығыс өңіріндегі жайдарманшылар тарихы Алмас Тоқабаев көзілдірік сатып алғаннан кейін басталды десе де болады. Көзілдірік, Альянс, Медакадемия секілді ардагер топтардың ізін жалғаушы топтар қазір тіптен көп. Былтыр чемпионда болып үлгерді. Медунивер, Семей медициналық университеті. Семей.
Скальпель. Ага. Пинцет. Ага. Микрофон. Ага. О, денсаулық қалай, достар! Астанаға Семейден дәрігерлерді келіп қалдық. Ендеше медунивер құрамасы жайдарман операциясын жалғастырамыз! Дәрігерлердің тойындағы тойбастар. Айналайын ағайын, той басталды келіңіз. Ықылас қып, ниет қып, көппен бірге еніңіз. Қазақ атты елімнің құты. Әнші қыз акулисінің қабылдауында. Мынау қандай әріп? Мынау. Мынау ше? Барлығын қосбай. Бағанағы дәрігерлердің тойының соңы. Құда! Қалсай соңына дейін, құда! Белгісіз бір көлік жөндеу орталығы. Жігіттер, тәрдің төртінші қалалық ауруханадан көлігін әкеп тастады. Мына радиатор жұмыс жасамайды дейді. Бұны моторын ашыңдар. Моторын ашып, полышын тыңғарандар, көлісін тыңғарандар, майын ауыстырыңдар, ана карбюратын тазарту керек, стартерін ауыстыру керек, аккумуляторын ауыстыру керек, свечтерін ауыстыру керек, рулевойды тарту керек, газ торымызды реттеу керек, ручнойды реттеңдер, содан кейін ана фарды реттеңдер, бамперді реттеңдер, дөңгелекті ауыстыру керек деп айтасыңдар. Түсіндіңдер ме? Басеке ұят болып кетпей ме? Олар да бізді айналдырып жатыр ғой, бізді айналдырайық та, айналдыр, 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 айналдыр. Білгенге маржан, білмеске арзан, білгеннің қадырын түсінейік. Жазулары түсініксіз болса да, түсініктері мол, өздерінің стерилді әзілдерімен Семей мемлекеттік медицина университеті медунивер құрамасы. Арнайы Семейден. Медунивер командасы Семей мемлекеттік медициналық университетінің басшылығына алғыстарын білдіреді. Былтырғы маусымда республикалық Алматы ашық лигасында өнер көрсеткен келесі топ бүгін маусым ашарда Қызылорда облысы Жаңақорған ауданы Жаңақорған құрамасы. Бүгін маусым ашар. Қазақстанның түкпір-түкпірінен мықты-мықты жайдарманшылардың басы бірікті. Біз бұл сайысқа үлкен қадаммен келдік. Артқа шегінерге жол жоқ. Артымызда үміт, алдымызда мақсат, жанымызда аға есен, жаңа қорған сөзге шешен. Қайырлы кеш, достар! Қарашы қазақ еліме, қарашы қазақ жеріне. Астананың төрінде маусым ашар басталды жаңа қорған. Мынау Самсунгтың үлеуі. Астанаға бас қақпай алғандар келді, кеттік! Қазақилықты қатты ұстанатын полиция көлігі. Ой-у, ой-у, ой-у. Пойыздағы бір күн бір жыл болса қалай болатын еді? Нема тәте, сізді мама дей берсем бола ма? Эстрада жұлдызы Тоқтар Серіков Арабияда ән айтса қалай болатын еді?
Көршінің қызы керемет еді, әкесі оны. Рахмет Астана! Сіздермен бірге Серік Ибрагимовтың жерлестері. Бізді танымайды бірақ. Жаңақорған құрамасы аудандық мәслихатқа алғыстарын білдіреді. Атап айтар болсақ, аудандық мәслихатының депутаты Арман Мәжитов Мырзаға. Ал енді орталық Қазақстанға ауысайық. Жалпы жайдарман ойнаудан орталық Қазақстанда бірнеше командалар бар. Сонау сегіздері бір пері, жезу жігіттері, Сәтбаев құрамасы, чемпион атанған ұлдар емес. Осындай топтардың ізін жалғастырушы жас топтар бүгінгі таңда бірнеше лигада өнер көрсетіп жүр. Солардың бірі Қарағанды облысы Қарқаралы ауданының құрамасы. Өмірдегі шынайы достарымен емес, әлеуметтік желілердегі достардың санымен мақтанатын ағайын, армысыздар! Енді, мынау сөзің жан бар. Қазір барлық әлеуметтік желден бас алмайды. Шынайылыққа не жетсін? Достығымыз достар арылмасын, пейіліміз қашанда тарылмасын. Жиі-жиі бас қосып сыр шертсек, жүрегіміз қалайша жарылмасын. Иде, не деген керемет сөздер, қайдан алғансың? Фейсбукта бір досым жіберген. Астана қаласында тіркеулері болмаса да, барлық әлеуметтік желілерде тіркеулері бар Қарқаралы құрамасы. Бұл жаңа маусымда топтар көп қараша, чемпион болуға бар екен таласа. Қазақтың көңілі қаншалық кең болса, соншалық кең екен қазақтың даласы. Батыстың сәні де сөзі де жарасқан, шығысым бауырмал құшағын кең ашқан. Сол түстік сол күйі хабарсыз, ал біздер ойымен тойы көп орталық Қазақстан. Сәлем фестиваль! Саябақта болған жағдай. Ойыншық аламыз, ойыншық келіңіздер, көріңіздер, ойыншықтың түрлері бар. Арзаннан түсіріп беріп жатырмыз. Ойыншық алып берейін бе? Алып бер. Әрине алып беріңіз. Бізде төрт түрлі ойыншықтар бар. Керемет мынадай машиналар, қонжықтар бар, шарлар бар. Және бізге кеше ғана жаңадан келген бір ерекше ойыншық бар. Ерекше таяқша тетікшесін бассаңыз жанады. Қимадым қоштасқанда жанарымды, ұмшалдау сол бір сәтте қабағымды. Аға не болды, аласыз ба? Әттең алар ем, шар бересіз. Мектепте 11 жыл бір партада отырған, бір класта оқыған, класстас қыздың бетін ашып тұрған жігіт. Эй, бұл сабақтан қалатын, күнде екі алатын, диктант жаза алмайтын оқыпсыз. Тоқташ, не айтып кеттің сен? Өзің айттың ғой, келіншегің бетін ашып берді. Бетін ашып тұрмын, ертең ұят болып қалмасын. Маусым ашар. Жайдарманның арқасында кейбіреулеріңіз Қазақстанда Қарқаралыда елді мекеннің бар екенін білдіңіздер. Ал біздер Жармыш, Ақтекше, Екпінді сынды елді мекендердің бар екенін білдік. Жайдарман біз үшін ұлы дала ойыны. Рахмет Қарқаралы құрамасы. Айтпақшы, Қарқаралы демекші, биылғы маусымдағы ерекше жобалардың бірі осы Қарағанды облысы Қарқаралы елді мекенінде болады деп күтілуде. Жалпы елімізде бірнеше тамаша жерлер бар. Жайдарманда сол жерлерді насихаттауда қолға алып жүр. Баянауыл, Алакөл, Шардара бірнеше елді мекенді аралап үлгердік. Биыл сәтін салса Қарқаралыға да барамыз деген ойымыз бар.
Ал енді былтырғы маусымда республикалық Алматы Ашық Лигасында өнер көрсетті. Бір арнайы жобада жүлделі орынға ие болды. Ортада Қазақ ұлттық аграрлық университеті, Ханшайым, Алматы қаласы. Экспо қала Астана. Сәлем. Ассалаумалейкум. Біз Алматы қаласы Қазақ ұлттық аграрлық университетінен біз. Аграр, аграр! Аграр! Қыздар, ұлттық деп әдемелеп жеткізіп тұр ғой, білдірмей тұрсаң бір. Еу, қалай үндемейсің аграр дегенде, мына жерде тұр ғой. Аграр, аграр! Аграр! Индира, үндемей тұра бересің ба? Мыналарға бір нәрсе деш, миыңды істетші сәл. Қыздар, маған ми туралы айтпаңдаршы, бәрібір оны дұрыс қолдана алмаймын. Индира, қыз болсам да сені түсінбеймін. Сен емес, мен біраз қыздар түсінбеймін. Осы қыздар, сіздер неге жігітпен кездесіп жүрген кезде бір өздеріңізге қарап жүрмейсіздер? Ана жігіт қалай тастап кетті, ертесіне салонға барып әдемі болып аласыңдар ғой. Ана байқұс жігітті әбіржік біткендерінен кейін тастады ғой. Әйтпесем, әдемі қыз кім тастайды, дұрыс па? Әу, Гүләпше. Осы жол дұрыс айттың. Қыздар, мен де сендер түсінбейм. Жігіттерің кафеге шақырады, неғып сызылып отырып тамақ ішесіңдер. Алдыңда тегін тамақ, төлеп жатқан біреу, атүші опырмайсыңдар ма? Ертең оған тұрмысқа шығасың ба, жоқ па, белгісіз ғой? Сәнч, қаз диета, мода, бірақ сен оны түсінбейтін шығарсың. Манекен? Саған бірақ сұрақ, осыған жауап берсең өмір бойы сөйлемейм. Англияның астанасы қандай? Ха, білмейді деп ойлап тұрсын ба? Білем, білем. Астана тек Қазақстанда ғана бар. Болды, маған сөйлеме. Қыздар, сосын тағы түсінбейтінім. Неғып сіздер бір арттарыңыздан екі жігіт жүгірсе, адам танымай бір жұлдыз болып кетесіздер. Доптың жарылмай жүрген екен, артынан 22 миллионер жүгіреді. Сен өскенде балама берем деген апайлар, қайдасыздар? Мына өсу дегеннен шығады, кейбір жігіттер кішкентай қыздарға қарап айтады екен, мә, мына қыз өскенде жаман әдемі қыз болады деп. Сондай жігіттер қазірден маған жақындай беріңіздер. Мен өскенім осы, болдым. Қазақта сөз бар. Ақылды қыз білімге жүгінер, ақылсыз қыз сөзге ілінер дейді. Мына бізді сөзге іліндірмей, білімге жүгінген бір ақылды қыздар екен деп айта жүріңіздер. Қыздар, айта берсек әңгіме көп. Бірақ Астанада жүргенімізге бір апта бопты. Тіркеу сұрамай тұрғанда қайтайық. Сіздердің алдарыңызда өнер көрсеткен жүрек пен ошақтың иесі Ханшайым. Рахмет, биылғы жылы телевизиялық жоғары лигаға, кешірім сұрайын, биылғы жылы телевизиялық лигаға жолдам алған топтардың бірі осы Ханшайым болатын. Ал енді еліміздің батыс Қазақстанына, яғни батыс Қазақстан аймағына сапарлайық. Бұл жерде Маңғыстау, Атырау, батыс Қазақстан және Ақтөбе облыстарынан талай жайдарманшылардың командалары қатысты. Біраз команда әлі өнер көрсетуде, солардың бірі ортада. Биылғы жылы Ақтөбе қаласы әкімінің құрамасы болып келді. Ақтөбе қаласы әкімінің құрамасы Фемида Ақтөбе.
әуреге салған, қол жетпес арман өтер жалған. Болсаң да қатал, таңдарымда дар, бөленіп жатар бақытқа апар. Жартылай финалдан кейін бірыңғай осында өлеңдер тыңдайтын болдық. Жоқ, күнге өкпелейміз, күнге өкпелейміз, финалға өтпедік деп, күнге өкпелейміз. Әзілге әділ бағасын беретін қазылар алқасы отырды ғой. Отырды? Сәл ғана жетпей қалды ғой. Сахнаға төселіп алған адамдар отырды ғой. Отырды. Кімдер отырды, мысал айтшы ал. Мысалға Қазақстан Республикасы Дін істер және Азаматтық қоғам министрлігі. Жастар саясаты орталығының директоры Ғабидолла Оспанқұлов отты. Азаматтық бастамаларды қолдау бөлімінің бас төрайымы Нұрлан Өтешевтің өзі отырды. Қазақстан Ассамблеясы қоғамдық қорының директоры Құрманбек Жұмағалиев мырза отырды. Міне, Қазақстан Республикасының парламент мәжілісінің жас депутаты Геннадий Шиповский отырды. Одан қалса қоғам қайраткері Мұрат Әбенов отты. Енді мен мына ойлаймын да, ана жақта біреу қалды ма өзі? Мемлекетке маңызы бар адамдардың барлығы жайдарманда отыр, халықтың жағдайы не болып жатыр? Бірақ енді шенеуніктердің бәрі жайдарманға келіп мәз-майрам отырғанына қарағанда халықтың да жағдайы керемет ау. Керемет. Тіл шіркін да құдіретті ғой. Неге? Артымызда әдейім жоқ тұрған жоқпын ба? Әйтпесе жаңа айтқан статья ғой. Ойбай, мыналар неге дымнан қорықпай барлығын бетке айтып жатыр деп ойлап отқан шығарсыздар. Біз мына биылдан бастап Ақтөбе қаласы әкімінің құрамасымыз. Мына жігіттер әкім құрамасы болғандықтан жауапкершілік арта түседі. Сондықтан мына әрбір айтқан сөзімізге абай болып, тек сүбелі-сүбелі сөздер сөйлеп, мардымды ой тастап, осынша қарап отқан көздерден еш жасқанбай, ә дегеннен ақ залды айырып жібермедік пе? Ей, ұрмай, Нұртасты! Нұртас тұрып не жұмыстан шығып кеткің келіп жүр ме не? Жұмыстан шығып кетеді, Нұртасын танысы көп пе не? Жоқ, просто оның қарықшы мен байқа. Жігіттер, мынау басымыз шашырап кетпей тұрғанда мен ойлайтыным, арқырап тұрған сәтте бір театр ашып алмадық па? Театр. Театр ашып алайық. Тапқан табысты бесеуімізге бөліп отырамыз. Өнердің арқасында ақша тапсаң не сайып? Сайып. Сендер шамалы ойлаңдар. Қиында болып кетеді театр. Бірінші дүкен ашып алайық, сосын көреміз. Сен қазір дүкен ашқаннан театр ашқан оңай болып отыр. Оңай. Аша берейік та нең кетеді. Іш жүрмей қалып жатса қалар, кімнен қалмай жатқан театр ол жауап тауып қоярмыз. Әрі кетсе әлеуметтік жерде ресми парақшамыз қалар. Ендеше, бес арысын жатқа өлмесе де, бес шенеуніктің жұмыс орнын жаттап алған фемиді әкеттік! Сонымен, достары, көреміз, өте мақтаншақ жігіт дәріханада. Саламатсы. Саламатсы. Мезим деген дәрі бар. Мезим? Неге? Ой, рахмет. А мына дәрін Дубайда шығу ола ма? Болат, болат. Сен не, Дубайға бара жатсың ба не? Жоқ, жай, өзім үшін біліп жүрейін деп сұраған. Жаңа хабарлаған бала айтты ғой, өте мақтаншақ бала деп. Айта береді ол. Достар, анемия ауруына шалдыққан спецназ өзінің жұмысында. Мама, қасқа да татып, басым айналып кетті ғой. Көзім қара болып тұр. Жүр, жүр кетті қой. Қой, басты қайтайын да, болмай тұрсың. Достар, жай ғана қарапайым отбасыда болған бір түрлі жағдай. Ай! Қайсың сен қосқан?
Мен. Неге қосасың фенді? Шашым кептірмейін бе енді? Шашымды сүлгіге кеппейтін, орамалға кеппейтін не шаш ол сенікі? Жарыққа қанша ақша келіп тұрған білесің ба? Қанша? 190 теңге келіп тұр жарыққа. Сен не мультфильм қарап отырсың? 30 секунд қарадың. 30 секунд сен, мен 30 секундта келіп қалдым қайта, сен 1 минут қарағың келді ғой, 1 минут қарағың келді ғой сен. Сен қойшыш болды ғой, сен жасың 30-да ғой, қойшыш. Ойлашыш шамалы. Қайсың звонок қосып қойған? Сізге квитанция келіп тұр. Ей! Қайсың душқа түскен? Мен. Сен кассаншысың да? Бар ондай. Неге түсесің душқа? Есілге бар түсе салшыш. Есілдіге қазір қыс мезгіл емес па, салқын қосу. Соған орыстар түсіп атыр ғой, дым да қылып атқан жоқ қой. Мен қазақ, мен түспеймін ондай суға. Қазақтар да түсіп атыр ғой, дым да қылып атқан жоқ қой, түсе берсеш. Қайран еліктегіш қазағым ай. Мында келе. Тоқсан теңге келіп тұр. Жарыққа, суға 110 теңге келіп тұр. Екеуін қос енді. 400. 400 төртеуімізге бөл. 100. Шығарасыңдар ма ақшаны? Сол ақша қалталарына шығармайсыңдар ғой осындайда. Осының бәрін мен айту керек ма? Менің жасым 4-те ғой, папа. Ойлансаңдаршы шамалы. Осының бәрі сенің кесірің, Сабиха. Қазым, садақаң кетейін, кешіре көр. Сабиха! Қалбин ішіне Қамаз Ақтөбе жасыл қала жайнаған Құртыңе келгетіңе тоймаған Сағындыр солуға сен қаланы Көрмесін бір сәт тойданы Биылдан бастап Ақтөбе қаласы әкімінің құрамасымыз алдағы уақытта біздің әкімнің өткізген жиындары, халыққа есеп беру кештері көңілді өтіп жатыр ватса таңғалмаңыздар. Сіздермен бірге болған Фемида, рахмет. Фемида Жайдарман тобы Ақтөбе қаласы әкімдігіне алғыстарын білдіреді. Атап айтар болсақ, Ақтөбе қаласы әкімі Ілияс Сапарбекұлы Испанов Мырзаға. Қымбатты достар, бүгінгі сайысымызда, бүгінгі фестивалімізде барша аймақты қысқаша болса да қамтып шығуға тырыстық. Ал енді бүгінгі бағдарламамызды аяқтайтын топқа кезек береміз. Былтырғана бір емес екі бірдей жүлдеге ие болған Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті Байдың балалары Шымкент. Жандерім ашын, фестиваль құтты болсын! Қымбат көрермендер, маусым ашар. 2017 жыл, шабытты маусым. Білмейм, біз үшін. Өте күшті мейрам болып жатыр. Шабыттан деп жатырмын, реке. Мекен демалыстар. Айтшы, соны айтшы. Қанша тұрда пляжға бардыңыздар ма? Ей, бармасыз ба? Ойбай, біз бардық. Ондай барудың себебі ол біздің жайдарманымыздың арқасы. Жайдарман жылдан жылға өсіп келе жатыр. Декорация новый бәрі күшті. Есіне осынайлар нақытында оласыздар. Енді біз енді Астанаға бір ай сайын келгендіктен ба, бір Астананың адамдары, бір өзіміздің адамдары оқпаған ғой. Таныс ғой бәрі қарасын. Өз, жынды, отсын қарсай ба. Ана қыз қарсай сотқа түсіріп отыр. Жынды түсірме сотқеге. Эфир емес па? Ау, кет ма? Жай. Айта сылап бұл жа. Мұрында бір бәле тұр жынды. Өзіміз оқпаған ғой. Енді осындай біз еркелеуіміздің себебі, өйткені біз былтырғы жылы өте жемісті жыл болды. Финалда басқа командалар бірақ кубоктан алса, біз екі кубок алдық. Енді біріншісі ол... Біріншісі ол қола медальдің кубогы, екіншісі ол біздің командамыздың ойыншысы, олан ең үздік ойыншы атанды. Әне! Ей! Я айттың адам келді. Қой, мен де ме? Ей, ойынша. Ойынша.
кешір ұлан, тип кетті бұлай, байқамай. Немнен наурыздың жақ қатты расың? Тип кет? Қол тастай бәлем, құшы бар. Құшы ұлан, енді соған болын, тип кет өзі... Кіммен үзді ойшы болатқан, көрамайсың сен. Көрамаған еш бір сақнада ойында бұлан, құшы. Құшы, құшы, құшы. Қазір, құшы. Давление. Давлениесі, несі айтып кеттің? Осай? Нерв, нерв не болып кеткен қазір. Бастай та ұлан дұр. Бүйрегіңде тас бар дейді. Тас нес? Қош болды. Өтің толған дейді. Қашан? Білмеймін ғой соны айтамас аған сол қашан екен. Болшы, бастықшы. Бүйрегіңде тас бар деп атыр. Кім? Кім айтып атыр? Білмеймін ғой. Тұр қош. Соған бұла мұңайыз ба қайта қуанбайсың ба? Жұрттың бүйрегінде тас жоқ, сенде бар. Көшеде келе жатасың, иттер қабат тас алып еңкейбеу жүресің ба? Бүйрегіндегі тас пышақпен қырғасын жібересің. Күлдіру үшін айтып атсың ғой, күлдіріп атсың ғой бәрін сонда, е, сен, е? Е? Әзіл ғой бұл, е? Е? Күлейік онда. Е, қош, е, қош, е, міне, тұқташ, тұқташ, екелеп атсың, білем. Бірақтан ауында жаныңдағы балаларды қараш, өзіңдей балаларды, өзіңдей балаларды. Е, қараш наларға сәл. Сауымыстырмын. Мына балдар ше бірге ойнайсыңдар сендер сахнада да, бір жаның ашсыншы осыларға, мән беріп қараш, сен мән беріп қараш. Кеш жарық достар, естімеген елде көп. Баршамызға белгілі MC Сайлаубектің есімін ең алғашқы рет анасы қойған екен. Әй, анасы Сайлаубек жылап атыр, алшы. Ой, бұл кім? Бұл қарна шыққан ғой, емізу керек. Ай, кім? Тістеме, MC Сайлаубек. Тістеме, MC Сайлаубек. Ай, тісте болды. Кім? Жыламашы болды. Жылама, жылама, жыламана кетті ма, камана кетті болды. Жылама болды. Болды, болды. Болды. Жыламашы болды. Бүжей келеді. Ана, амана бүжей, амана бүжей, бүжей келеді. Достар, жақында тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына орай әрбір мемлекеттік қызметкерлердің жалақысына 25 мың теңге сыйақы берді. Сонымен банкомат кезектегі қызықтар. Мен алып алайын, әркім өз кезегіне қарап тұрсын. Кезек, кезек. Кезек жейсің ба? Жоқ, жоқ. Давай, бондаш. Ей, не істеп атсың? Мен де ақша батырмын ғой банкоматта. Ойбай, мен мынаны банкомат деп тұрмын, жаман құсайды. Нағашылар банкомат ау. Көке, мен алып алайын ақшамды. Ауа. Түсінбен? Білдің ба? А? Не дейді? Өкіметтің беріп отқан ақшасы ма дейді? Аха, ес, өкіметтің беріп отқан ақшасы, соны алып. Маласын, ес. Не дейді? Маласын, ма? Ау? Мемлекет молодец қой деймін. А, е, мемлекет молодец, 25-тінен беріп, кәдімгідей қуандық қойды ғой бәрімізді. Асаным. А? Асаным, асаным. Не дейді? Етігің әдемі екен. Иә, өткен апта берді ғой куратырым. Куратыр. Кура. Куратыр. Куратыр дейді. Ей, не? Мақыл. Абылайын. Ау. Не абысыз, бұл сөйтесіз? Ақша батырым ғой, су абатқан жоқ шығармын жүрдің. Су атқан жоқ дейді. Ей, не? Мақыл. Ағанда түспей атыр ғой, бола ма? Не, не абысыз? Бір жасар қызым бар ғой менің. Соның жүргек бұлын айтып алып атқан емі 12 мың теңге. Сен аламайсың оны? Ә? Қызың өзі келу керек. Алыңыз онда көп өзіңіз. Қызың өзі келу керек деп тұрмадым да. Ей, не? Жоқ әлі. Әй, қашын оны? Қашын оны? Не? Артық қаршығын бар ма? Өй! Әргімдік өзінде болады ғой? Әргімдік өзі, ай көрінер көзіне дәлі. Ой, болыңыз шай. Жоқ әлі. Болшы, болшы. Өзімді бар кем, артық қаршық өзімді бар кем. Қасымыз қасымыз сарымыз бұлы ла. А? Қасымыз қасымыз сарымыз бұлы. Не? Қасымыз. Ой, сөйлесеңіз. Қаршық емес паспортымыз алып жүріппін деймін, ақшаламай.
Қымбат достар, ойын соңында, ойынымыздың басында айтқандағыдай, біз финалда Аягөз бен Сырдариядан кейін Қазақстандағы үшінші команда атандық. Өйткені былтырғы жыл өте сәтті жыл болды. Енді биылғы жылға да уәде береміз біз жақсы жетістіктерге жететінімізге. Қымбатты Есен аға, сіздің үлкен өтініш, Аягөз бен Сырдария қайтын ойнасыншы. Біз маусымдамыз. Жайдарманда қанша уақыт ойнасақ та ешқашан шаршамаймыз біздер бұл ойынды сүйетінімізді қайталаймыз сіздер бізді әрқашан қолдаңыздар қыздар бізге Динитинитинай, сіздермен бірге Супер балдар, оу, байдың балдары, оу, оу, байдың балдары, оу, байдың балдары, оу, байдың балдары, оу, оу, байдың балдары, оу, байдың балдары, оу, сіздермен бірге оған байдың балдары 2017 жыл. Байдың балдары Жайдарман тобы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің басшылығына алғыстарын білдіреді. Атап айтар болсақ, университет ректоры Мірхалықов Жұмахан Үшкемпірұлына. Құрметті достар, біздің бағдарламамыз аяғына жақындап келеді. Бүгінгі бағдарламаға қатысқан барлық топтарды сахна төріне шақырамын. Команда сахнаға. Шабытты маусым тек жайдарманшыларға ғана емес, әрбір жанкүйерге, әрбір көрерменге шабыт әкеледі деген сенімдеміз. Баршаңызды жаулаған жайдарманда кездескенше, сау саламатта болыңыздар. Ән! Шайып қоша Ашады жайдарман Көңілді таңдай Таңдар балды жол ашқандай Қане, осым Жәйенің бірге болсын әзір Әрмен, ортамыз болсын Шатпан, сапа Шатыр жайдармандар Көңілді шоу Барлық Қуанып қай, көзің көзің, көтіп жүзің Сағынып кеште, әзірме күлікін Өмірсі жүрін жалғанда Қане, досым